қазіргі таңда әлем экономикалық түйткілдерге кезігуде, ал жүз нақты қадам ұлт жоспары жаһандық және ішкі мәселелерді шешуге сеп болады. Бұл туралы біздің арнаға берген сұхбатында Нидерланд мемлекеттік басқару институтының директоры мәлімдеді. Қазақстан президенті 100 нақты қадам ұлт жоспарында көздеген басты тетіктердің бірі ол оқыту жүйесін дамытып кәсіптік білім беру. Студенттер білімін шыңдап кәсіпорындарда тәжірибеден өтуге мүмкіндік алады. Қазірмен Қазақстанмен ынтымақтасуға атсалысып, студенттер мен болашақ жұмыс берушілер арасында байланыс орнатуға бел буып отырмын. Президент Назарбаев 100 нақты қадам бағдарламасында осы мәселені қамтығаны өте орынды деп есептеймін.